Студент қызды қағып кеткен жүк көлігінің жүргізушісі бір жылға бас бостандығынан айырылды. Оқиға ағымдағы жылдың ақпан айында орын алған болатын. Бойжеткен 5 мәрте ота жасатып, ажалдан аман қалса да мүгедек болып қалды. Бірнеше айға созылған сот ісінің соңғы нүктесі бүгін қойылды. Светлана Жүнісова зардап шегушінің анасы. Жол көлік оқиғасы орын алған күні баласының құрбыларымен бірге хоккейге бара жатқандығын айтады. Жаяу жүргіншілер жолынан өтіп бара жатқан студентті жүк көлігі қағып кеткен. Қыз баланың өміріне араша түскен ақ халаттылар 5 мәрте ота жасаған көрінеді. Где-то через 2 часа мы уже были. Дәргер қарап шыққан соң аяғы қабырғалары бел омыртқасы сынғанын айтты. Жалпы сау тамтығы қалмады. Естісіз жатқандықтан ұзақ өмір сүрмейді дегенде менің жүрегім қарс айырылғандай болды. Көлік жүргізуші Евгений Назаренко жаяу жүргінші жолынан өтіп бара жатқан жолаушыны көргенін айтады. Алайда қанша тырысып баққанымен жүк көлігін тоқтата алмадым деп отыр. Айыпталушының қорғаушысы болса жол көлік оқиғасына зардап шегушінің өзі кінәлі деп санайды. Айтуынша бойжеткен жолдан өтерде жол ережесін бұзған. Сама дорожная ситуация опасности. Жаяу жүргінші жолағынан өтерде тұрғындардың өздері сақ болуы керек. Себебі жолдың өзі қауіпті. Ал жол апатына айыпталушы кінәлі емес. Себебі тиісті шаралардың барлығын қолданған. Жылдамдығы да ережеге сай. Шағымданушының өзі жолды кесіп өтерде жан-жағына қарамаған. Дегенмен зардап шегушінің өз шындығы бар. Жанар Жүнісова жолды кесіп өтпес бұрын барлық сақтық шараларын орындағандығын айтады. Жаяу жүргіншілер жолағынан өтпес бұрын тоқтап жан-жағымды қарап алдым. Көліктер болған жоқ, басында капюшон да болған жоқ. Себебі бала кезімен капюшон кигенді ұнатпаймын. Қос тараптың пікірін тыңдап келтірілген айғақтарға сүйене сот жүк көлігінің жүргізушісін бір жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Сонымен қатар айыпталушы келтірілген моральдық зиян үшін шағымданушыға 1 миллион теңге төлейтін болады. Сот Евгений Назаренконы кінәлі деп танып, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша бір жылға бас бостандығынан айыру үкімін шығарды. Және 3 жыл мерзіміне көлік жүргізу құқығынан айырды. Зардап шегушінің анасы ендігі мәселе жанарды мүгедектікке өткізу екендігін айтады. Ол үшін бүгінде құжаттар жинап, қажетті сараптамалардан өтіп жүрген көрінеді. Аяжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.